түсіреді қарамай ақ бір қыз кетіп бара жатыр жалаңай ақ жалтыраған әп-әдемі топылайын қыздарға пақ-пақ деп тамсанып асылым деп ән салып жүрген Айқын Төлепбергенов биыл 33 жаста қатарластан қалмаймын туған күнді тойлаймын деген жұлдыз жеке мерекесін Алматының алып мейрамханаларының бірінде атап өтті Той дегенде қубасы домалайтын өнер иелері дастарханнан дәм татып, барынша көңіл көтерді. Міне, шоу-бизнес өкілдерінің әр демалысы осындай. Кім айқын сол шегесін календарды? Отыра бер, аға. Строение отлично, с утра, сегодня вообще три дня готовил Алмату к этому дню, грел. Осылай үлкен жігіт үш күн дайындалған думанды кеш қызу өтіп жатыр. Туған күн иесінің қуанышында шек болмады. Әрине, әріптестері тек алтыннан жасалған сыйлықты табыстаса, қуанбағанда қайтсын. Я подарил ему золотую ручку, чтобы он автограф оставил, потому что, как я заметил, на совместном концерте в Актив-фесте у него не было своей ручки, да? Ну, он просил у тех, кто у него берет автографы. Теперь у него будет своя золотая ручка и галстук, с которым он будет выступать на сцене, потому что он патриот у нас, а галстук с казахскими узорами. Я, Айқынның патриот екенін бәріміз білеміз. Десек те өнер иесі 4-ші билік өкілдерін өкпелі қылды. Бірнеше арнаның тілшісін туған күніне арнайы шақырған жұлдыз, оларға дастархан жаймақ түгілі кеш ортасында кетуін өтінген. Әрине, бұл сәтте тойға барсаң бұрын бар, бұрын барсаң орын бар деген мақал еріксіз еске түсті. Не де болса әншіні тағы да төл мерекесімен құттықтаймыз.